Облыстық драма театрдың қазақ труппасы 25-ші маусымның шымылдығын түрді. Келі сахнаның кереметін сезіне білетін көрермен Мұрат Қолғанаттың зұлма драмасымен танысты. Рухани кеште театр ұжымы да марапатталды. Театрға келген көрерменнің көпшілігі Мұрат Қолғанаттың туындыларымен жақсы таныс. Ол қазақ драматургиясында өзіндік бағытын қалыптастырған. Жиналғандар қолына алып кітаптан оқыған шығармаларын сахнадан көзімен көруге асықты. Соның бірі Анаргүл Сайлаубекқызы. Өзімен бірге оқушыларын да ерсе келген. Осы 4-ші курс студенттерін мен 1-ші курстан бастап облыстық театрға үнемі қойылымдарға әкелемін. Енді осы жолы маусымдық ашылуына театрдың зұлмат қойылымын қойуға студенттерімді ұйымдастырып алып келдім. Бірнеше мәрте келеміз, үнемі осы облыстық драм театрдың қойылымдарын тамашалаймыз. Қойылымның қоюшы режиссері Абай Дәулетұлы. Ол осы уақытқа дейін шығыс қазақстандық көрерменге Өмір Өзен, Алжир қойылымдарымен танылған. Бұл жолғы спектакль әйел тағдыры жайында. Зайсан ауданында тағдыр қасіретіне ұшыраған Шой ананың өр рухын бейнелейді. Бұл қойылымның тұсаукесері мамыр айында болған болатын. Осымен тағы бір мәрте осы қойылымды көрерменге ұсынамыз деп шештік. Енді театр маусымы ашық, құрметті көрермен, баршаңызды асыға күтеміз. Алдағы уақытта сіздерді жаңа қойылымдар мен тың жаңалықтар мен қуантатын боламыз. Бұл күні өнер ордасына ағылған жұрттың қарасы қалың болды. Бұдан бөлек қазақ театрының шығармашылық ұжымы марапатталды. Құттықтау хаттар театр қайраткерлері одағының төрағасы Тұңғышбай Жаманқұлов атынан да келді. Осы театрда алғаш құрушылардың бірімін, алғашқы қарлығашымын. Бүгін бізде үлкен мереке. Театрымыздың бүгін 25 жылдық мерейтойын бастап жатырмыз. Рухани кешке Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Ербол Нұрғалиев пен Өскемен қаласының әкімі Жақсылық Омар да бой көрсетті. Қонақтарды қуантқан маусымның ашылуы ғана емес, көрерменге арналған көрмеде кешті әрлей түсті. Зілназ Еркінбекова, Гүлден Айдарқызы, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.